Баршаларыңызға қайырлы күн, сүйікті көрермендерім, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге үй жағдайында осындай жұмсақ болып шығатын нанның рецептін ұсынамын. Рецептен кейін магазиннен нан сатып алмай үйде жасасаңыздар болады. Видеоның ең керекті жерлерін жіберіп алмас үшін соңына дейін өткізбей қарауларыңызды сұраймын. Алдымен ұнымыздың үстіне дәміне қарай тұзымызды және де аз ғана шекерімізді салып, жақсылап араластырып аламыз. Бұл жерде менде 2 килограммға жақын ұн. Жақсылап араластырамыз. Оның үстіне құрғақ дрожжымызды саламыз. Және де бір жұмыртқамызды саламыз. Оның үстіне дүкеннің 20% қаймағын саламыз. Егер қаймақ болмаған жағдайда орнына майонез қолдансаңыздар болады. Оның үстіне 3 ас қасық сұйық майымызды қосамыз. Сұйық майдың орнына сары май қолдануға да болады. Осы қоспаларымызды жақсылап араластырып аламыз. Содан соң жылы суымызды құйып, жұмсақ етіп қамыр илейміз. Қыздар, көріп тұрғандарыңыздай қамырымыз дайын болды. Міндетті түрде бетін жауып, жылы жерге шамамен 30-40 минутқа қойып қоямыз. Сол аралықта біздің қамырымыз әдемі болып көтеріледі. Көріп тұрғандарыңыздай қамырымыз әдемі болып көтерілді. Енді осы қамырымызды теңдей 4 бөлікке бөлеміз. Құрметті көрермендер, егер осы рецепт ұнап жатса, видео пайдалы болып жатса, каналыма тіркеліп, менің каналымның алға қарай дамуына өз үлесіңізді қосып, достарыңызбен осы видеоны бөліссеңіздер, өте қуанышты болар едім. Алдағы уақытта көптеген пайдалы рецепттермен бөлісіп отыратын боламын. Қамырымызды теңдей 4 бөлікке бөлдік. Ең алдымен мен батон нанды пісіремін. Батон нанның формасын осы видеодағыдай ұзынша формада шығарып дайындап аламыз. Печкіміздің формасына міндетті түрде пергамент қағазын төсеп, осы батон нандарымызды салып, қазір 5-10 минутқа бетін жауып қалдырамыз. Батон нанымызды осылай формаға салғаннан соң міндетті түрде бетін жауып, 10-15 минутқа қалдырып қойыңыздар. Сол кезде тағы да әдемі болып көтеріледі. Сол аралықта қалған 2 суалақ қамырымызды осындай формаға салып, дайындап қоямыз. Буханка нанның формасында осылай ұзыншалап дайындап қоямыз, формасын шығарып. Форманы міндетті түрде астын майлап алуды ұмытпаңыздар. Жаңағы батон нанымыз секілді бетін жауып 15-20 минутқа қалдырамыз. Сол аралықта біздің нанымыз тағы да әдемі болып көтерілетін болады. Қыздар, көріп тұрғандарыңыздай батон нанымыз көтерілді. Енді өткір пышақтың көмегімен бетін кесіп шығамыз. Міндетті түрде пышағымыз жақсы өтіп тұрған пышақ болуы қажет. Бетіне жұмыртқаның сары уызын жағамыз. Қаласаңыздар бетіне күнжіт мак сепсеңіздер болады. Мен тек қана күнжіт сеуіп жатырмын. Әрине ол өз қалауларыңызға қарай. Печкімізді алдын ала жақсылап қыздырып дайындап қоямыз. 250 градуста 20-25 минут аралығында пісіріп аламыз. Біздің батонымыз осындай әдемі болып көтеріледі және де жұмсақ болып шығады. Ендігі кезекте жаңағы буханка нанымызды печкеге саламыз. Дәл жаңағыдай 250 градуста 20-25 минут аралығында буханка нанымызды пісіріп аламыз. Көріп тұрғандай, екінші нанымызда пісіп дайын болды. Қазір суығаннан соң сіздерге кесіп көрсетемін. Нанымыз суығанға дейін біз соңғы дөңгелек, яғни лепешка деп айтады ғой, сол нанымызды пісіреміз. Формаға саламыз. Бұл нанымызды да бетін жауып 10 минут, 15 минутқа жылы жерге қалдырамыз. Сол аралықта біздің қамырымыз тағы да әдемі болып көтеріледі. Қамырымыз көтерілгеннен соң өзіңіздің қалаған формаңызды жасасаңыздар болады. Егер нан ұрғыш болмаған жағдайда вилканың көмегімен орталарын тесіп шықсаңыздар болады. Бетіне жұмыртқаның сары уызын жағып, 250 градуста 20-25 минут аралығында пісіріп аламыз.
Құрметті көрермендер, сіздерге жаңағы батон нанымызды кесіп көрсетемін. Ортасы толықтай піседі және де жұп-жұмсақ болып шығады. Көріп тұрғандарыңыздай жұп-жұмсақ және де үйде жасалынғанынан өте дәмді болып шығады. Келесі кезекте буханка нанымызды да кесіп көрсетемін. Бұл буханка нанның бетіне ешқандай жұмыртқаның сары уысын жақпаймыз, жай ғана пешкеге салып пісіріп аламыз. Ортасы толықтай піседі және де жұп-жұмсақ болып шығады. Көрермендер, біздің соңғы нанымыз да пісіп шықты. Көріп тұрғандарыңыздай барлығы өте әдемі, жұп-жұмсақ болып шықты. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер. Бұл рецепті бір рет қолданғаннан соң дүкеннен мүлде нан сатып алмайтын боласыздар. Рецепт сіздерге ұнайтынына 100% сенімдімін. Егер видеоны соңына дейін қараған болсаңыздар, лайк басып, астына өз пікіріңізді қалдыруды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Әсел, баршаңызға рахмет.